Жәнді соңғы ақпарат, ММА-ден әлем чемпионы халғыралық дәрежедегі спорт шебері жерлесіміз Санжар Әділев жастармен кездесті. 22 жастағы жекпе-жек шебері былтыр қазан айында Астанада өткен әлем чемпионатына қатысқан болатын. Нәтижесінде 57 келі салмақта бақталастырған жерлесіміз алтыннан алқа тағынды. Санжар спортпен 6 жасынан айналысады. Балашағынан зор үміт күттірген жерлесіміз әлі талай асуларды бағындыруды көздеп отыр. Ол бүгінде аралас жекпе-жектен кәсіпқойлыққа ауысып, 3 жекпе-жекті мерзімінен бұрын өткізіп, жеңімпаз атанған. Қазір Қарағанды қаласындағы оқу орындарының бірінің соңғы курсында оқиды. Кездесуде жас спортшы жиналғандардың сұрақтарына жауап беріп, алдағы жоспарлармен бөлісті. Алдағы мақсатым қазақ еліміздің көк байрағын желбірету, шетелдерде, Америка елдерінде өзіміздің батыр, мықты жігіттер бар екенін көрсету. Бүгінгі әсерім алған барлық балаларға айтарым осы. Санжар Әділев сияқты спортпен шұғылдану керек. Босқа далада жүргенше, кешке қыдырғанша осы спортпен айналысып, өзінің денесін шынықтырып, осы еліміздің көк туын басқа елдерде желбіретсін деген ойдамын.